Ассаламу алейкум. Еліміздің басты арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Латын қарпінің соңғы жобасын бекітуге арналған жарлық дайындалады. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, президент әкімшілігінің басшысы Әділбек Жақсыбеков пен президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары Марат Тәжинді қабылдап, тиісті тапсырма берді. Мемлекет басшысы латын әрпіне негізделген қазақ әліпбиінің соңғы жобасы ғалымдар мен қоғам тарапынан қызу қолдау тапқандығын айтты. Және жаңа әліпбиге көшу жұмыстарын кезең-кезеңмен әрі жүйелі жүргізудің маңыздылығын атады. Кездесуде президентке арнайы құрылған жұмыс тобының қызметі жан-жақты баяндалды. Латын әліпбиінің жобасын ресми түрде жариялатын кез келді. Енді ары қарай қалған уақытта не істеуіміз керегін ойластыруымыз керек. Ғалымдар өзінің жұмысын істеді, тарихшылар жұмысын істеді, тіл мамандары өзінің жұмысын істеді. Қоғамның ішінде біз талқыладық, білетін адамдардың барлығы жұмыс істеді. Комиссия жұмысын аяқтады. Менімен кездесуде әліпбидің ақырғы мәтінін барлығы жариялады. Сондықтан менің тұжырымдауымша барлықтың ішінде консенсус бар. Ғалымдар, тіл мамандары, саясаткерлер, жастар, ассамблея, халық ассамблеясының арасындағы басқа халықтардың ой пікірін барлығын білдік. Жалпы қоғамда қолдау бар елдің ішінде. Солай ғой. Сондықтан ал енді ары қарай жүру үшін мен арнайы жарлыққа қол қойып шығаруым керек. Жұмыс істейтін, енгізетін комиссияға жол ашуымыз керек. Ең негізгі мында жақсылығы мынан қазақтың бүгінгі фонетикалық байлығын бәріміз сақтадық. Әрбір дыбыстың өзінің бір орны бар. Я должен принять указ, утвердить предлагаемый проект алфавита казахского языка на латинской графике и правительству поручить образовать комиссию по переводу, обеспечить поэтапный перевод, принять другие меры для реализации настоящего указа. Контроль возложить на аппарат президента. Я латын қарпіне көшу бастамасын көпшілік бір ауыздан қолдап отыр. Жаңғыру жазудан басталатындығын айтып, өз дәлелмен дәйегін келтіріп жатқан ғалымдар да жетерлік. Бір тобы бүгін ұлттық мұрағатта бас қосып, жаңа әліпбидің пайдасы жайлы ойларын ортаға салды. Ұлттық мұрағат директоры Жангелді Мақашев ел мұрағатшылары үшін латын қарпі таңсық емес дейді. Айтуынша, архивте латынша жазылған тарихи құжаттар өте көп. Біз мына болашағымызды ойласақ, қазақ тілін ойласақ, қазақ жалпы мына тілін қазақ рухына пайдасы өте зор. Бізге таңсық емес, өйткені мына тарихта да бар. Біздің осыдан 70 жыл бұрында біздің қазақ халқы бұл латын әліпбиімен пайдаланған. Біздің аталарымыз жалпы әлемдегі 80% халқы осы латын әліпбиіне байланысты әріптер пайдаланады. Сол себептен сол біз кеңістікке кіреміз. Бұл мемлекеттік тілді негіздеу мақсатында, яғни 21-ші ғасырға заман талабы болып есептелінеді. Маңыздылығы бұл мынау жаһандық дүниеде қазір әлемдік дүниеде ақпараттар ауқымына ену мәселесі, ғылыми теориялық, ғылыми практикалық, жаһандық халықаралық іс-шараларға енуге, арасында жүруге, бәсекелік қабілетті арттыруға соңғы кезеңдердегі техника мен технологияның аясында маңызды. Мемлекеттік тілін латын әліпбиіне көшіру арқылы Қазақстан түрік тілдес халықтарға да бір табан жақындайды. Бұл әзербайжандық түркітанушы Рамиз Аскеровтың пікірі. Жазу бірдей болса, түбі бір түрк халықтары бір-бірін оңай түсінер еді. Оның үстіне қазақ тілінде көне түрк сөздер өте көп дейді профессор. Бұл әріптерді біріктіруге қарағанда жақсы шешім. Мәселен, Н әрпін қоспай, Ш әрпін, С деп, Ч әрпін, Си деп жазған дұрыс. Енді алға қадам жасап көру керек. Оқу үдерісінде қолданып, бала оны қалай қабылдайды, соны бақылау керек. Содан соң жаңа ұсыныстарды ойлап табуға болады.
Мемлекет басшысының тапсырмасымен премьер-министр Бақытжан Сағынтаев Маңғыстау облысына жұмыс сапарымен барды. Мақсат Қазақстанның үшінші жаңғыруы. Жаһандық бәсекеге қабілеттілік жолдауы мен болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасында елбасы жүктеген міндеттердің орындалу барысымен танысу. Сапар барысында Бақытжан Сағынтаев Атамекен ұлттық палатасы өңірлік кеңесінің кәсіпкерлерімен кездесіп, облыстағы шағын және орта бизнесті қолдауға бағытталған шараларды талқылады. Сондай-ақ, Бақытжан Сағынтаев ел экономикасын дамытудағы стратегиялық маңызға ие бірқатар инфрақұрылымдық нысандарды аралады. Қазақ құбыр жөндеу зауыты мен құрық портының құрылысын көрді. Айлақта үкімет басшысына порттың 2030 жылға дейін даму жоспары таныстырылды. Сондай-ақ, сапар аясында үкімет басшысы өңір жұртшылығымен жүздесті. Кездесуде елбасының жолдауы нұрлы жол және нұрлы жер мемлекеттік бағдарламаларының іске асырылу жайы сөз болды. Сосын өңір үшін өзекті саналатын халықты ауыз сумен қамту, экология, туризм, денсаулық сақтау және білім саласын дамыту мәселелері талқыланды. Жиынға ардагерлер, депутаттар, үкіметтік емес ұйымдардың, сондай-ақ бірқатар министрлік пен ведомствоның өкілдері қатысты. Онда негізінен қайта оқыту мен жаңа жұмыс орындарын ашу мәселесіне баса назар аударылды. Қарағандылықтар көктемгі су тасқынының алдын алуға қазірден кірісіп кетті. Садовое мен Чкалов ауылдарында ұзындығы 6 шақырым, биіктігі 2 метр болатын дамба салынып жатыр. Оның құрылысына жергілікті қазынадан 48 миллион теңге бөлініпті. Өкінішке қарай, облыс тұрғындары соңғы 6 жыл бойы қызыл судың зардабын тартып келеді. Әсіресе осы Чкалов пен Садовое ауылдары. Бұл елді мекендер Самарқанд су қоймасына жақын орналасқан. Мынаның ұзындығы бәрі 3-4. Мына кезден 5 шақырым жерден ана карьерден осы тасты тасыдық. Енді бұл 70%-дай тастан, содан кейін мына кезден балшықтан әкеп тастық, глинер дейміз ғой. Ей, сосын басқасы мына кезден жергілікті грунтпен салдық. Көктем сайын ауылды су алатын бейіл міне мынандай дамба сап беріп жатыр. Дамба биік өте жақсы болды. Көптен көп рахмет. Бейіл көктемде су алмайды ғой деген ойымыз бар. Бүгін Шымкентте бензин таппай жанармай құятын бекеттердің арасын жол қылған көліктер көп болды. Ертелеп ел жұмысқа асығып жатқан кезде жанармайы таусылған соң темір тұлпарын жолда қаңтарып кеткендер де бар. Жағдай түс ауа біршама өзгерді. Жанармай жағармай заңды тұлғалар қауымдастығының төрағасы Қайыпбек Қамбаров облыста отынның 4-5 күнге ғана жететін қоры қалды дейді. Осы айдың өзінде аймақта 35 мың тоннадай АИ-92 маркалы бензин сатылыпты. Әзірге 10 шақты күнге жететін қор жинау мүмкін болмай отырған көрінеді. Мынау кіші орта шағын бизнестер деп айтатын болса, олардың алған мысалы айдың басында алған көлемі, мысалы айдың соңына дейін бітіп қалуына байланысты әлі келесі алатын мұнай өнімдерін әлі ала алмай жатыр. Бірақ дегенмен жа осы үлкен компанияларда август болып жатқанда қазір біздерде осына тұрақтылық бар жа. Соңғы 10 күнде Қордай шекаралық бақылау бөлімінде 70-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық пен бірнеше көші-қон заңнамасын бұзу деректері тіркелді. Кеденшілер қырағылық танытып, қазақ-қырғыз шекарасы арқылы есірткі өткізбек болған екі азамат ұстаған. Бұдан бөлек Қазақстаннан көрші ел аумағына 60-қа жуық ұрланған ұялы телефон алып өтпек болған бір адам қолға түсті. Күдіктілерді анықтауда қызметтік иттердің көп көмегі тиген. Шекара бақылау бөлімінің аймағында 14 қызметтік ит қызмет етеді. Өзіңізден бірге күзетуге түседі. Кейін бізден бірге күзетуден шығып, біздегендей демалғанда демалады. Жылдың басынан бастап осы қызметтік иттің арқасында 50 келіден жоғары есірткі заттары ұсталынды. Көбінесе бұл автокөліктерден ұсталынған есірткі заттар болып табылады. Кедендік бекеттердегі бақылаудың күшейтілуінен саяси астар іздеудің қажет жоқ. Ел сарапшылары мәселеге экономикалық тұрғыдан қарау керек дейді. Айтуларынша шекарадағы заңсыз тауарлардың айналымы ұлғайған. Бұдан Еуразиялық экономикалық одақ елдері түгелдей шығынға батып жатыр. Әріптесім Жұрағат Баман осы тақырыпқа талдау жасайды. Қазір сараптамалық орталығымыздан тікелей қосылды. Жұрағат, эфирдесің. Рахмет, Бауыржан. Қазақ-қырғыз шекарасында күн ара заңдастырылмаған тауар тәркіленіп, кеденшілердің бақылауда күшейте түскенінде ешқандай саяси астар жоқ. Бәрі экономикаға келіп тіреледі. Нақтыласақ, тек Қазақстан емес, бүкіл Еуразиялық экономикалық одақтың нарықтық тұрақтылығын теңселтіп тұр.
декларацияланбаған дүние аймақтағы контрабандалық тауардың үлесін арттырып, одаққа мүшелдерді шығынға батырды. Бұл жерде басқа елдерден бұрын Қазақстан неге шекарадағы тексерісті күшейтті деген сауал туындайды. Ол түсінікті. Бүгінде Қытай Еуразиялық экономикалық аймақтың басты импортері болып табылады. Ал Қазақстан сол елмен шекараласып тұрған бірінші мемлекет. Тауардың дені біз арқылы өтеді. Яғни, Қырғызстанмен де жағдай дәл осындай. Кедендік бақылау тек бауырлас елмен емес, барлық бекеттерде қатаңдатылған. Бұл шара ең алдымен Еуразиялық экономикалық одақтың мүддесін қорғауға бағытталғанын түсіну қажет. Яғни, біз экономикалық одақтың заңдары және нормаларының негізінде әрекет етіп отырмыз. Қытайдың есе бойынша Қырғызстанға 9 миллиард долларға тауар кетіп отыр. А Қырғыздың есебі бойынша 2 миллиард, 3 миллиард, 4 миллиард, 5 миллиард арасында көп алшақтық бар. Сонда қайда кетеді? Тауарлардың көбісі Қытайдан келіп отыр ғой. Көпшілігі 90% деп болады. Ал өздері өндірсе, бұндай көлемде жоқ өндіретінде. Иә, одақ елдеріне жеткізілетін тауарлардың кедендік салықтарында алшақтық көп. Қарапайым мысал келтірсек, Қытай Қазақстанға әйел адамның былғары етігін экспорттайды дейік. Шекарада бұндай тауардың бір данасына қытайлықтар 28 доллар шамасында төлеуі тиіс. Ал егер Қытай дәл осы етіктерді Қырғызстанға жөнелтіп, сол жақтан Қазақстан арқылы одақ елдеріне тасымалдайтын болса, бар болғаны 2 доллар төлейді екен. Яғни біздің экономикаға етіктердің әр данасы 26 доллардан шығына келіп отыр. Бұл тек жалғыз мысал. Сонда қалған жалпы импорттан келетін шығынды есептей беріңіз. Одақ елдері кәдімгідей қыруар кірістен қағылып отыр. Көбінесе осы шекарадан өткенде, әсіресе мысалы физикалық тұлғалар өтеді, жай адамдар өтеді, олар өздерінің көптеген тауарларды өздерінің жеке заттары есебінде көрсетеді де, олар кедендік органдардың есебіне ілінбей қалады. Ал шын мәнінде ол жаңағындай коммерциялық тауар болуы мүмкін. Сол себепті, яғни осыны қатайту үшін бізде көптеген нормативтерді қайтадан қарау қажет. Еуразиялық экономикалық комиссия мәліметінше Қытай 2015 жылы Қырғызстанға 4,3 миллиард доллардың тауарын экспорттаған. Ал қырғызстандықтар болса, импорт көлемін тек 1 миллиард доллар деп көрсеткен. Яғни 3,3 миллиард доллар қаржы экономикалық одақ елдерінің қазынасына түспеген. Дәл осылай 2016 жылы 4,1 миллиард доллар, осы жылдың 8 айында 2,5 миллиард доллар кедендік салықтан құрғалдық. Жалпы есептегенде Қырғызстан одақ елдерінің кеден алымынан жыл сайын 3,4 миллиард доллар пайда тауып отырған. Ешқандай кеден органдарында тіркелмеген ресми түрде, ешқандай ол жерде кедендік салық алынбаған. Яғни осы Еуразиялық одақ елдеріне, яғни осы кедендік алым ретінде түсетін бюджетке түсім азайып отырғандығын көрсетеді. Осы мақсатта, яғни Қазақстан соңғы уақытта шекараны да бақылауды күшейткен болатын. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің импорт көлемі 2016 жылы 201 миллиард долларды құраған, тауарды ең көп Қытай тасымалдаған, нарықтағы үлесі 22,7%. Ал биыл осы елдің Ресей, Қазақстан мен Белоруссияға экспорты азайып, Қырғызстанға керісінше көбейген екен. Демек, Бауыржан, Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің алаңдаушылығы жай емес. Кедендік тексерістердің неліктен күшейтілгені де түсінікті. Қысқаша талдау осындай. Қысқа дегенімен біраз мәліметтен хабардар болдық. Сараптамаңа рахмет, Жұраған. Соңғы 3 жылда Қазақстанның Молдова мен тауар айналымы 10 есе төмендеген, бірақ бұл елмен алыс-берісіміздің азаюына контрабанданың қатысы жоқ. Өзара сауда-саттықты кеден одағының санкциялар тежеп тұр. Сосын логистика дұрыс жолға қойылмаған. Мәселе қашан шешіледі? Әріптесім Достық Талғатұлы жауап іздеді. Обаста 200 миллионға есеп құрған Қазақстан мен Молдова арасындағы тауар айналымы бүгінде тек 20 миллион долларға ғана шығып отыр. Ұзақ достық және іскерлік қарым-қатынасты ескергенде, әрине бұл көрсеткіш екі тараптың да көңілінен шықпаса анық. Молдовадан Қазақстанға экспортталатын тауарлардың 80%-ын жеміс-жидек, көкөніс, консервілер мен танымал Молдова шарабы құрайды. Ал Молдовада Қазақстанның химия саласындағы өнімдері, түрлі препараттар мен минералдар сұранысқа ие. Бірақ қазір екі жақтың да тауар айналымы едәуір қысқарған. Бұл әрине мемлекеттердің экономикасына айтарлықтай әсер етіп отыр. Логистика очень дорога. Логистика өте қымбат. Қазақстанға тауар тасымалдау үшін, немесе керісінше Латвияға экспорттау үшін қойылған шектеулер қиынға соғып отыр. Сол себепті алдымен екі елдің қарым-қатынасына қатысты транзит мәселесін шешу керек.
Егер логистика мәселесі оңынан шешілетін болса, онда соңғы 3 жылдағы дағдарысты жоюға болады. Одан бөлек, Молдовамен көлік қатынасын реттеп алған соң, Қазақстан жаңа нарықты ашуға да мүмкіндік алады. Я считаю, что перспективным направлением будет. Молдова мен қарым-қатынас болашаққа бағыт болатынын білемін. Менің ойымша, ол жердің жақсы географиялық жағдайын ескере отырып, біз Молдова арқылы Балқанға тауар тасымалдай аламыз. Қазақстандық астық, мұнай, газ, бұлар шығыс Еуропа мен Балқан елдеріне тікелей инвестициялардың бір түрі болмақ. Мемлекет аралық қатынастардың дамуына тек экономикалық емес әлеуметтік саладағы байланысты әсер етпек. Наш акцент. Біздің басымдық әлеуметтік мәдени шараларға қойылған. Біз халықтың осал топтарына белсенді түрде көмектесеміз. Сондай-ақ, интернаттарға жүйелі түрде материалдық, техникалық тұрғыда қол ұшын беріп тұрамыз. Осы жылдың сәуір айында Қазақстан мен Молдова басшылары кездесіп, екі жақты ынтымақтастықтың маңызды мәселелерін талқылаған еді. Бірақ сарапшылардың айтуынша, тауар айналымын жақсарту үшін саяси ерік жеткіліксіз. Бұл жерге бизнестің қызығушылығы керек. Очень интересно, как... Біз Еуропа елдері сияқты мүдделіміз, себебі Қазақстан үлкен нарық. Ал біздің халықтың басым бөлігі нарықтық бағыттағы Қазақстанның мүмкіндіктерінен хабарсыз. Мәселен, біз үшін Молдовадағы Қазақстанның әлеуеті қызықтырады. Өйткені сіздерде капитал бар. Сондықтан Молдова Қазақстанға іскерлік серіктес ретінде қызығушылық танытатыны заңдылық. Экономикалық көрсеткіштерді реттеуге болады. Қолайлы жағдайларда Молдова мен Қазақстан бір жылдың ішінде аяққа тұрып бұрынғы қалпына келе алады. Бұл билік өкілдері мен сарапшылардың пайымы. Достық Талғатұлы, Анна Панащук, Михаил Мищенко, қорытынды жаңалықтар, Молдова Республикасы. Бүгін Сенат депутаттары Қазақстан мен Сауда Арабиясы корольдігі арасындағы ұстап беру туралы келісімді ратификациялады. Құжат екі елдің құқық қорғау саласындағы ынтымақтастығын арттыра түспек. Алдағы уақытта Бразилия, Иордания, Македония, Греция және Португалиямен осындай халықаралық келісімдерге қол қою жоспарланып отыр. Сауд Арабиясы посткеңестік одақ елдерінің ішінде алғаш болып Қазақстанмен осындай келісімге келді. Бұл еліміздің халықаралық аренадағы мәртебесінің жоғарылай түсуіне өз ықпалын тигізеді. Келісімнің ережелеріне сәйкес, тараптар өздерінің аумағында іздеуде жүрген адамды қылмыстық жауапқа тарту мен сот үкімін орындау үшін ұстап беруге міндеттеледі. Бүгін мәжіліс депутаттары бірнеше шақырылымның депутаты болған Сергей Дьяченконы еске алды. Шара кезінде отан мен халыққа арналған ғұмыр атты кітап таныстырылды. Бұл туынды көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Сергей Дьяченкоға арналған. Жинаққа белгілі тұлғаның үзеңгілес достары мен әріптестері жазған естеліктер, жүрекжарды лебіздер мен ой толғамдар енген. Еске алу жиынына мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин бастаған парламент депутаттары, қоғам қайраткерлері, марқұмның жақындары мен туыстары қатысып өз естеліктерімен бөлісті. Сергей Дьяченко еліміздің қоғамдық саяси, экономикалық және мәдени гуманитарлық дамуына өлшеусіз үлес қосқан тұлға. Ол осыдан бір жыл бұрын 64 жасқа қараған шағында дүние салған еді. Азаматтық және өзінің сондай мемлекетшілігін көрсете білді кезінде, сондықтан да елбасы оған зор сенім көрсетіп, сол айтулы белгілі лауазымды қызметтерді сеніп тапсырды. Сол қызметтерде ол үлкен жандай өзінің іскерлігіменен адамға пайда жасайын, қоғамға пайда жасайын, қоғамға таза еңбек етейін, қызмет етейін деген ниетпенен қызмет жасап. Ақмола облысы Щучинск қаласында салынып жатқан трамплиннің құрылысын рекордтар кітабына енгізуге болады. Бірақ бірегей нысан ретінде емес, ең ұзақ салынған нысан ретінде. Шаңғы базасының құрылысы сонау 2006 жылы басталған, әлі аяқталған жоқ. Әрі жыл өткен сайын құрылысқа қажет қаражат көлемі де өсіп келеді. Қазір 38,5 миллиард теңге. Қымбат жобаның қызығын кімдер көреді және жалпы елімізге екінші трамплиннің қажеті қанша? Гүлжан Марқабаева зерттеп көрді. Қазақстанда трамплиннен секіру кенже дамыған спорт түрі. Бұл спортпен елімізде бар жоғы 800 адам айналысады. Бұл Алматыдағы сұңқар шаңғы трамплині. Азияда ойындарына орай салынған спорт нысанына 39 миллиард 268 миллион теңге жұмсалды. Есесіне спорт кешені Қазақстанның тұңғыш чемпионы Евгений Левкиннің бағын ашты.
дороговид спорта. Бұл қымбат спорт түрі. Киім кешегі де қымбат. Бізде не көрші Ресейде шығарылмайды. Барлығы шетелден сатып алынады. Бұл спортпен екінің бірі шұғылдана бермейді. Себебі қауіпті. Трамплиннің тәуекелі зор. Ал бұл Ақмола облысы Бурабай ауданында салынып жатқан шаңғы базасының құрылысы 2006 жылы басталды, әлі аяқталған жоқ. Осы жылдар ішінде жобаның құны 9 миллиардтан 38 миллиардқа қымбаттады. Шаңғы базасының төңірегінде шу көп. В чем была необходимость? Мұндай қымбат жобаның Қазақстанға қажеті қанша? Бұл спорт түрі мықты дамыған Швейцарияның өзінде 3 трамплин, Жапонияда 2, ал Ресейде тіпті 1 трамплин бар екен. Ал бар жоғы 800 спортшысы бар, Қазақстанға 2-ші трамплиннің қажеті қанша? Депутаттар осынша қаршы желге ұшама деп алаңдаулы, оған негізде жоқ емес. Жел демекші, трамплин кешенін салудың әлемдік стандарттары бар. Ол бойынша трамплин салынатын аймақта желдің жылдамдығы секундына 3 метрден аспауы керек. Бұл ең әуелі спортшылардың қауіпсіздігі үшін қажет. Алайда Астана іргесіндегі Бурабайдың баурайында желдің баяу соқпайтыны белгілі. Никто прыгать не будет, там ветер не позволяет. Жел жылдамдығы орташа саны 3-2 метр секунд кешетеді. Желдің күшею және ұтқуы 26 метр секундке жетуі мүмкін. Чучинск қаласында бұл қарды боранды жел пайда болуы 40%-ға жетуі мүмкін. Ол дегеніміз бір қыс мезгілінде 19 күн бойы қарды боран пайда болуы мүмкін. Спорт және дене шынықтыру комитеті төрағасының орынбасары Серік Жарасбаев желдің жылдамдығын жоққа шығарып отыр. Трамплин табиғаттың тосын мінезін ескере отырып тұрғызылды дейді. Оның үстіне секіру жолағын биіктігі 15 метрлік қоршаумен желден қорғау көзделген. 2009 жылдан бастап осы құрылыс компаниямен сол объектте метеостанция қойылған болған. Ол метеостанцияның күн сайын көрсеткіштері мына халықаралық шаңғы федерациясына жіберіп отырған. Сол жылдан бері халықаралық федерациядан бірде бір ескерту болған жоқ. Сенде мына трамплинде ертең аяқталғаннан кейін біз сол халықаралық ұйымдарды шақырып, аккредитацияны өтіп, жарыстарды өткізуге және оқу-жаттығу процесін өткізуге рұқсат берді деп. Строительство ведется по плану. Барлық трассалар арнайы халықаралық сертификаттау ұйымдарының мақұлдауынан өтеді. Мәселен, FIS және IBU-дың мамандары салынып жатқан кешенді әрдайым тексеріп отырады. Тіпті спортшылар шаңғы жолағымен жүріп, трамплиннен секіріп те көрді. Сондықтан бәрі талапқа сай, алаңдауға негіз жоқ. Кезінде трамплиннен секіруден Қазақстан құрамасының бас жаттықтырушысы болған Қайрат Биекенов бұл нысанда спортшыларды жаттықтырудан бас тартқан болатын. Қазір де келіскісі жоқ, жаттықтырушы трамплинді жабуды ұсынады. Егер бұл трамплинді жабық етіп салсақ, бұл нысан әлемдегі бірінші жабық трамплин болар еді. Дубайда жабық тау шаңғы курорты бар. Бізге де солай етуге болады. Себебі ескек желді елемеуге болмайды. Бұл өте қауіпті. Трамплиннің қазіргі құны 38,5 миллиард теңгеге жетті. Сондықтан салынған қаржыны ақтап шығу үшін толық тырысамыз дейді комитет. Объектте астыңғы жерінде трибуналарды айтамыз ғой, посадочный часы, сол жерде 12 мыңға жуық трибуналар бар. Сондықтан ол жерде үлкенді мерейтаулар өткізуге болады, қалалық шараларды болса, облыстық шараларды болса, концерттер өткізуге болады, өткізуге тырысу керек. Сонымен ең ұзағары, ең қымбат трамплиннің құрылысы 2018 жылдың қараша айында, яғни тура бір жылдан кейін аяқталады. Ал халықаралық шаңғы федерациясы нысанды пайдалануға келісімін бере ме, бермей ме, бұл өз алдына жеке мәселе. Тек табиғаттың күшіне ешкім қарсы келе алмайтыны анық. Гүлжан Марқабаева, Дәурен Жұрхабаев, Дінмұхаммед Қалиқұлов, Мадина Смағұлова. Қорытынды жаңалықтар. Анна Дмитриевичтің мәселесі азаматтарға арналған үкімет корпорациясы басшылығының жеке бақылауында. Бүгін алматылық азаматшаның мәселесіне қатысты түсініктеме берген корпорацияның басқарма басшысы Абылайхан Оспанов осылай деді. Қазір басы дауға қалған қызметкер жұмыстан босатылған, оның Анна Дмитриевичтің жеке мәліметтерін қандай мақсатталған анықталып жатыр. Естеріңізде болса, алматылық азаматша халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері жеке мәліметтерін ұрлады деп өзінің Facebook-тегі парақшасында жалпақ жұртқа жар салған болатын. Айтуынша, халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары оның жылжымайтын мүлік және мекенжайы туралы анықтамасын консалтинг компаниясының өкілдеріне сенім хатсыз берген. Абылайхан Оспанов бұл жекелеген жағдай, сондықтан көпшіліктің алаңдауына еш негіз жоқ дейді.
Да, мы сотрудник. Я қызметкерді жұмыстан босаттық. Сонымен бірге бөлім басшысына ескерту жасалды. Сұранымды алғаннан кейін біз ақпаратты құқық қорғау органдарына жолдаймыз. Олар қандай мақсатта деректерді алғанын тексеретін болады. Абылайхан Оспанов қазір электронды үкімет жүйесін жетілдіруге көп көңіл бөлініп жатқандығын айтты және азаматтардың жеке басы жайлы мәліметтерге көлденең келгендердің қол соғуына жол жоқ деді. Қазіргі таңда біз оңтайландыру жұмыстарын жалғастырудамыз. Біз барша азаматтарды электронды үкімет порталының қызметтерін пайдалануға шақырамыз. Порталдың тіркелу бөлімінде өзіңіздің телефон нөміріңізді тіркей аласыз. Мұны халыққа қызмет көрсету орталықтарында да істеуге болады. Сондай-ақ электронды поштаңызды да көрсету арқылы өз деректеріңізді басқара аласыз. Отырар алқабында жүргізілген археологиялық жұмыстар кезінде төл тарихымызға қатысты тың деректер табылды. Қазба жұмыстарын Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің ғалымдары мен студенттер жүргізген. Осы университетте өткен халықаралық конференция кезінде тарихшылар сол деректерін шетелдік ғалымдарға көрсетті. Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан Отырар алқабындағы 5-ші төбе мен Пышақшы төбеден ежелгі қаңлы мемлекеті дәуіріне тән екі маңызды қазба табылған. Ол ғибадатхана мен пирамида секілді бірегей ғимараттың қабырғалары. Үлкен монументалды құрылысы пирамида түрінде жасалған. Қалыңдығы, қабырғаның қалыңдығы 7,5 метр. 1,5 метрдей платформаның үстінде құрылған. Сақталып қалған биіктігі 3 метрге жақын, 2 метрден астам. Енді қазіргі уақытта тек қана бір бұрышын ғана аштық. Хабар арнасы тағы бір тың туынды ұсынады. 14-ші қарашадан бастап қалың көрерменге «Ана жүрегі» деп аталатын телехикая жол тартады. Әлеуметтік драма қазіргі қоғамның ең өзекті проблемаларын қамтыған, отбасы құндылықтарынан бастап ананың үйдегі һәм қоғамдағы рөліне дейінгі. Мұхтар Ибраим тарқатады. Ана мейірімі мен махаббатынан асқан құндылық жоқ. Сериал ана болмысынан сыр шертеді. Өмірге құштарлық, балаға деген бал сезім, тар жол тайғақ кешу мен тағдыр тәлкегі. Ана жүрегі картинасында мұның бәрі көрініс тапқан. Айгүл Ахметқызы, балаңыздың алда не күтіп тұрғанын өзіңіз де білесіз. Сценарий авторы белгілі продюсер Гүлнұр Мамасарипова. Қоғамның өзегінен өтетін туынды түсіруге тек үздік актерларды жұмылдырды. Олар сценарийді оқыған сәттен жүректері елжірегенін айтады. Себебі оқиға желісі шынайы өмірден алынған. Алты сериясын бірде мен оқып шықтым. Жас шынайтса сондай тығылды. Көпке дейін өз-өзіме келе алмай қалдым. Тура бар ғой, өзімнің басымнан өткен сияқты болды. Үлкен тәрбиелік мәнісі бар дүние бұл сериал. Үлкен тәрбиелік мәнісі бар. Тек жастарға ғана емес, тіпті менің басты кейіпкерім өзіме де. Баласының барын аямаған ананың ғұмыры қиындыққа толы. Өзегі өртенсе де қайғы кешкен жанның қабырғасы қайысқан жоқ. Қазақ қыздарына тән қасиет. Алайда өмірде қателікке бой алдырып, қатыгездікке жол беретіндер де жоқ емес. Сериалда бүгінгі қоғамның басты түйткілдері қозғалады. Кешіріңіздер. Қандай жағдай болса да, анасы баласын тастамау керек. Ал сіз балаңыздың өмірі үшін күрескенде жоқсыз. Әлеуметтік драма 12 сериядан тұрады. Айта кету керек, бұл хабар арнасы жаңа маусымда көрерменге тарту еткен 4-ші туынды. Жанр әлеуметтік драма. Біз осы жанрға қазір жақсылап бет бұрып жатырмыз. Мұның алдында «Қария», одан кейін «Абзал жан» және «Мезгілсіз махаббат» деген фильмдер шықты. Осындай фильмдер арқылы біз қоғамда болып жатқан өзгерістерді, қоғамда болып жатқан проблемаларды, көптің көкейінде жүрген нәрсені, айтылмай жатқан нәрселерді фильм арқылы жеткізу арқылы көрерменге ой салғымыз келеді. Режиссерлік жұмыс жоғары деңгейде қойылған, ал сериалға арнайы жазылған саундтректі қоңыр даусымен Мейрамбек Беспаев орындады. Сериал жүректі тебірентпей қоймайды. Бағасын патша көңілді көрермен береді. Көп сериалы драма 14-ші қарашадан бастап эфирде. Қазір менің бір ғана арманым бар. Ұзағырақ өмір сүргім келеді. Жаратушы ием. Мұхтар Ибраим, Мейрамбек Ахмахан, қорытынды жаңалықтар.
Бүгінгі айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.